Өткен жылы жемістерге қатысты ялы телефондарға келген әсіміз хабарламалар көпшілікті бейжай қалдырмағандығы естеріңізде болар. Белгісіз авторлар банан құрамында қауіпті эбола вирусының барын айтса, енді біреулері мандарин жемісіне ЖҚТБ инфекциясы енгізілгендігін ескертіп, хабарламалар жіберген болатын. Сондықтан азаматтардың үрейін тағы бір сейілту мақсатында эпидемиологтармен тілдескенді жөн көрдік. Адамның иммундық тапшылығы вирусы және эбола вирусы жеміс-жидектерде болуы, немесе жеміс-жидектерден жұғу тұжырымдамасы расталмайды. Өйткені вирус, эбола вирусы, ол тропикалдық инфекцияланған, тропикалдық жануарлардан адам популяциясына енеді. Және де ол ауру жануарлардың сұйықтарымен жұғады. Маманың айтуынша, ЖҚТБ мен эбола вирустары ауа арқылы да, тағам арқылы да берілмейді. Ал азық-түлік сапасына келер болсақ, Ақтөбе облыстық тұтынушылардың құқығын қорғау департаменті биылғы жылдың наурыз айынан бастап тағам өнімдерінің сапасына мониторинг жүргізуде. Тексеріс барысында сауда объектілерінен 275 сынама алынып, микробиологиялық және санитарлық химиялық көрсеткіштер бойынша, таңбалау бойынша барлығы 105 сынама сәйкес келмеген. Осылайша Ресей мен Украинадан әкелінетін сапасы 1395 килограмм құс еті мен құс өнімдері жойылған, немесе жеткізушілерге қайтарылған болатын. Сапасына сәйкес келмеген тағамдар бойынша департамент, тұтынушылар құқықтарын қорғау департаменті мен анықталған бұзушылықтар жөнінде жеке кәсіпкерлерге айыппұл салынады. Осы 10 ай ішінде 7 әкімшілік іс қозғалды. Ол жаңа материалдардың бәрін мамандандырылған сотқа жіберіліп, айыппұлдың жаңағы көлемі 1,387,400 теңгеге құрады. Ал ісіміз хабарламалардың авторларына келер болсақ, жалған ақпарат таратудың заңмен қудаланатынын білгендеріңіз жөн болар. Әлия Әбішқызы, Алтынбек Даутов, Арайлы таң.